Былғы жыл Қостанайда құбырларды қысыммен тексеру 1 тамыздан қалалық жылу көздеріне газ беру уақытша тоқтатылған кезден бастап жүргізіле бастады. Желілердің гидравликалық сынақтары 13 тамызда аяқталды, бірақ су барлық көпқабатты үйлерде әлі де жоқ. Мұның бәрі жерлерде 6 екпін және 5 ақау анықталғандықтан. Қазір бригадалар оларды жою үшін жұмыс істеуде. Бұл 3-4 күнді алады. Бірақ егер сіздің үйіңізде су жоқ болып, құбырлар жарылулы болмаса, онда мәселе басқа болуы мүмкін. Мы подключаем дома, но ПКСК, ОСИ, ПТ... Біз үйлерді қосамыз, бірақ ПКСК ОСИ уақытылы қосылмайды. Нәтижесінде бізге негізсіз шағымдар ағыны келеді. Яғни олар лас судың кетуін күтеді. Сондықтан тұрғындар осы кезеңде ыстық сусыз қалады. Мен мұны мәселе туындататын нәрсе деп санаймын. Біз су беріп жатқанымызды қабылдап, уақытылы қосуларыңызды сұраймын. Қазір жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан аудандарда да ыстық су жоқ. Биылғы жылы жылу компаниясы 5 миллиард теңге сомасына 14 жобаны іске асыруда. Олардың бірнеше үлкен. Онда жылу желілері жөнделеді. Кейбір аудандарда жұмыс аяқталуда. Ремонт тепломагистрали ТМ-14 по Абая. Абай даңғылы бойындағы ТМ-14 жылу магистралін жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Суды қашан қосатындығы туралы көптеген сұрақтар бар. Аяқталу мерзімі 1 қыркүйек. Біз осы уақытқа дейін аяқтаймыз және бекітілген тұтынушыларға су береміз. Дадим горячую воду закрепленным потребителям. Біз Наурыз және Туған шағын аудандардағы 34 көп қабатты үй туралы айтып отырмыз. Әуежай шағын ауданда жылу трассасы да өзгерді. Мұнда келісім шарт бойынша мердігер жұмысты 30 қыркүйекке дейін аяқтауы керек. Бірақ қазір ол да келеді. Сондықтан мұнда суды ертерек пайда болу мүмкіндігі бар. Жалпы КТЭКте олар барлық объектілерді ерекше бақылауда ұстайтынын атап өтті. Барлық мердігерлер өз жұмыстарын кестеге сәйкес жүргізеді.